сәтті жұлдыз ұлттық лотереясына қатысқан тағы бір қазақстандық миллионер атанып отыр. Бұл жолы қызылордалық көпбалалы ананың бағы жанып джекпот ұтты. Жеңімпаздың жүлдесі 156 миллион теңгені құраған. Бұл ұлттық лотерея тарихындағы ең қомақты ұтыс болып отыр. Бұл жыл Қызылорда тұрғыны Жанар үшін қуанышты жаңалықпен басталып отыр, өйткені көпбалалы ана әп-сәтті-ақ миллионер атанды. Жеңімпаздың айтуынша, жыл басында сауда нүктелерінің бірінен 49-дан 6 лотасын сатып алған. Ал 12-ші қаңтар күні сәтті жұлдыздың джекпоты бұйырып 156 миллион теңге ұтты. Бұл ұлттық лотерея тарихындағы ең қомақты жүлде. Былайша ойнап жүрген кезде выигрыш деп келетін. Сөйтіп какао үшін жайды ашып. Шошкөте ұздадығын баста, шамалы бірінші кезде. Сенер сенбесімізді білмейін. Содан кейін шамалы сендік қойынды. Сәтті жұлдыз ұсынған ұтыс мұнымен бітпейт, себебі күніге шағана тағы екі қазақстандық қомақты жүлдеге е болған. Олардың бірі құны 15 миллион теңгелік пәтер, келесісі қомақты қаржылай сыйлық ұтқан. Кеше ғана бізде 36-5 деген лотерея бар, ол жақта да джекпот ойнатылды. Өзі джекпот ең жиі түсетін сол 36-5 лотереясы. Ол жердегі джекпот 61 миллион теңгені құрады. Енді әзірге ол жеңімпазбен біз хабарласа алмай отырмыз. Алдағы уақытта міндетті түрде хабарын береміз. Мұндай жүлдеге кез келген кісі қол жеткізе алады десек қателеспейміз, өйткені ол үшін небәрі 49-дан 6, 36-дан 5 лотереяларын сатып алсаңыз болды. Әрі аздаған сәттілік те артық етпейді. Сәтті жұлдыз ұлттық лотереясы ай сайын автокөлікпен пәтер ойнатқалы отыр. Бұл игірді жыл бойы жалғасын табады. Айта кетейік, лездік және тиражды лотоларды сәтті жұлдыздың сайтынан не сауда нүктелерінен сатып алуға болады. Нұрболат Жаңабекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.